Таразда жедел жәрдем жүргізушілерін екпе салдыруға мәжбүрлеп жатыр. Осындай сарындағы бейне жазба желде орасан резонанс тудырды. Ал Талдықорғанда Мейірбике вакцина алғаннан кейін есінен таңып қалған. Оның қан қысымы көтеріліп, жүрек қағысы жиілеп кеткен. Осыдан кейін емхана ұжымы егілуден жаппай бас тартып жатыр деген де ақпарат тарады. Ал басшылық оларды жұмыстан шығарамыз деп қорқытқан көрінеді. Ерікті вакцинацияға қатысты даулардың ақ қарасын Саят Ермек ажыратып көруге тырысты. Саят, фактілер расталды ма? Министрлік не дейді? Я Русам Кешарық, Талдықорғаннан бастайық. Емхана басшылығы да, денсаулық сақтау министрлігі де Мейірбикенің есінен тануы вакцинаның әсері емес дейді. Айтуларынша, қызметкер екпе аларда қатты қобалжыған, сол себепті денсаулығы сыр берген. Тіпті ол ауыр жағдайда реанимацияға жеткізілді деген ақпарда тараған еді. Алайда бүгін ақалатты тәуірмін деп Инстаграмда видео жариялады. Реанимацияға кетті деген ақпараттың бәрі жалған деп айтқым келеді. Мен қазіргі уақытта көріп тұрғандағындай жұмыста отырмын, жағдайым жақсы. Ал шошынып қалған емхана ұжымы екпе алмаймыз деп жатыр, басшылық болса бас тартқандарды жұмыстан қуамыз деп бопсалап отыр. Бұл мағлұматтарды эксклюзив.кз порталы анонимді дерек көздеріне сүйеніп жариялады. Әрине мекеме әкімшілігі мұны жоққа шығарып отыр, тіпті осындай ақпарды таратқандарды сотқа да бермекші. Это тоже абсолютно неправда. Мұның бәрі далбаса, ешкім ешкімді бопсалап отырған жоқ. Қауесеттерге сене бермейіңіздер. Тек ресми мағлұматтарға сүйену керек. Жұмысқа біледі деді. Жұмысқа біледі. Демек, мәжбүрлі түрде салдырып отырмыз. Сонда тұр. Ал бұл Тараздағы дүрбелең, желіде тараған видеода екпе салдырудан бас тартқан жедел жәрдем жүргізушілеріне бас дәрігердің орынбасары жұмыстан шеттетеміз деп сес көрсетіп жатыр. Бізден астыран жетеміз, неге десем, бізге анасында передовой дүрбелең. Жамбыл облысының денсаулық сақтау басқармасы оқиғаны былай түсіндіріп отыр. Жүргізушілерді қызметтен қуамыз деп ешкім бопсаламаған, тек екпе алмағандарды қауіпті зонадан қауіпсіз зонаға жұмысқа ауыстыру жайы сөз болған көрінеді. Қанша дегенмен қос дауға қатысты жауапты министрлік басшылығы тексеріс жүргізуіміз деп сендірді. Десе де вице-министрлер медицина қызметкерлерін жауапкершілікке шақырып, ине салдыруға үгіттеуден жалықпақ емес. Әрбір медицина қызметкерлері осы екпе егудің маңызын түсінеді. Өйткені ол бірінші тек өзінің денсаулығы үшін емес, оған келетін пациенттердің де денсаулығын ойлау керек. Не болса да сол инфекцияның өзі себебі болмау керек. Сондықтан түсіну жұмыстары жүргізілуде. Ашар Ғиниаптың сөзінше, науқан басталғалы 2 күн ішінде 5000-нан астам ақалаттыға екпе жасалған. Осы орайда Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинацияның ерікті екенін тағы да айта кеткен жөн шығар. Ине салдырмағандарды ешкім қызметінен шығарып жібере алмайды. Ал басшылығы Қоқан-Лоқы көрсеткен қызметкерлер өңірлік басқармаға шағым түсіре алады дейді шенділер. Тек шағым түскенімен ақиқат бетке шығып, кінәлілер жазалана ма? Бұл енді басқа сұрақ. Студия. Ақпаратыңа рахмет. Байланыста болған Саят Ермек.